Қамшы мен қазақ. Белгілі бір мерзімдік басылымның редакторының кабинетіне басына түлкі тымақ, үстіне түйе жүнінен жасалынған жеңіл шекпен, аяғына қазақша етік киген өрілген қамшысын екі бүктеп қолына ұстаған шымыр денелі, ширақ қимылды ақсақал еркін басып кіріп келді. Жігерлі жүзіне ерекше сұс беретін, уытты да отты көздеріндегі ерекше бір ойлылық ақсақалдың жасының бір талайға барып қалғанын меңзегенімен, нарттай нұрлы келбеті, жас барыстай жеңіл де кербез қимылы, әжімсіз кең маңдайы, қолдан қашап қондырғандай қалың қастары мен сәл қайқылау иілген ұп-ұзын кірпіктердің астынан кейде жып-жылы нұр себелеп, кейде мұз тоңдырып қарайтын, қос жанарындағы сәл ғана үпеткен түтіне кеткелі тұрғандай сезілетін қуат ұшқыны, иегін көмкере дөңгелектетіп, сәнмен тегістеп қойған қою қара сақалы. Бұл кісінің кәрілік деген ауылға әзірге ат басын бұра қоймағанын білдіргендей. Ақсақал өзінің киім киесімен де, ерекше түр-тұрпатымен де, жаңа ғасырда жаңаша өмір сүріп жатқан алып қаладағы заман талабына сай жабдықталған мына кабинетке ғасырлар қойнауына сіңіп, жоғалып бара жатқан тап-таза қазақы болмыстың ерекше бір өрлік пен дархандықтың лебі мен келбетін көшіріп әкелгендей еді. Ақсақалға ере кірген қатшығыз келген кісіге сүйсінісін жасыра алмай, таңырқай қарап тұрған бастығына: «Ағай, мына кісі мені тыңдамай кіріп кетті», деді кінәлі үнмен, жыламсырай сөйлеп. Редактор қатшығызға түсіндім дегендей басын изеп, қолымен бара бер деп ишара жасады. Сөйтті де столының ар жағынан бері шығып, «Ассалаумағалейкум ағасы» деп қос қолын амандасуға бейімдей созып, ақсақалға қарай асыға ұмтылды. Ақсақал: «Уағалейкум ассалам, бар бол», деп редактордың қолын қысып амандасты. Бейтаныс ақсақалдың көмейден күмбірлей төгілген даусы да, кең алақанының қарымы да батырға лайық, түр тұлғасына сай болып шықты. Редактор қолының сүйектері сықырлап, сынып кетерде қатты ауырып қалғанын сездіріп алмауға тырысып, жұмыс столына қарай бұрылды. «Қош келдіңіз, жоғары шығыңыз ағасы», деп орындықты меңзеп. Ақсақал орындыққа жайғасып отырған соң, қадам жеткен жерге бәле жетпесін деп бата жасады. Ақсақалдың қарсысындағы орындыққа барып отырған редактор жігіт: «Келіңіз ақсақал, қал жағдайларыңыз жақсы ма? Үй іші, бала-шаға аман ба?» деп бастырмалата бір сұрап алып, хатшы қызды шақырып шәй әкелдірді. «Аллаға шүкір, аманбыз. Өздерің амансыңдар ма?» «Аманшылық, жүріп жатырмыз. Тіршілік қой әйтеуір. Таңның атысы, күннің батысы бір бітпейтін. Балам, тірі кезіңде тірлігіңнің бітпегені дұрыс. Тірлігің біткен күні сенің де біткенің. Сондықтан тірлігіңнің барына, тірілердің қатарында жүргеніңе шүкіршілік жаса», деді ақсақал. «Иә, Аллаға шүкір аға, шүкір». «Ақсақал, бұйымтайыңызды айта отырыңыз, не шаруамен жүрсіз?» «Бұйымтайым өткен жолы журналдарыңа мақала жазып едім. Оны баспаймыз деген хат келді. Соның себебін білгелі келдім». Редактор хатшы қызға орынбасарын шақыруды тапсырды. Көрші кабинетте әзір отырған орынбасары көп күттірмей тез келді. Ол кіріп амандасып болған соң, «Мынағаның жазған мақаласын не үшін баспадыңдар?» деп сұрады редактор. «Өйткені ол мақалада зорлық-зомбылықты насихаттайтын сөздер бар екен. Сондықтан біз оны баса алмаймыз». «Маған мақаланы алып кел». Орынбасар мақаланы алып келіп, редакторға беріп шығып кетті. Редактор мақаланы оқып шығып: «Аға, мына жерде ініңізді қамшымен ұрғаныңызды жазыпсыз». «Иә, жаздым.
Мен ол сөздерің зорлықты насихаттау болып табылады. Егер ол сөздерді алып тастасаңыз, онда басамыз. Қарағым, бұл жерден қандай зорлық көріп отырсың? Аға, мына жерде ініңізді қамшымен сабағаныңыз зорлық емей немене? О заманда бұ заман інісін ұру зорлық болады дегенді қайдан шығардыңдар? Ағасы, сіз оны жай ғана ұрған жоқсыз, қамшымен ұрдыңыз ғой. Ал сөйтсе не бопты? Қамшы ол қару ғой. Қаруы қалай? Солай, ол қару. Сосын ұру адамға зорлық жасау болып табылады. Сендерде, сен өміріңде таяқ жемедің бе? Жедім. Ал енді не деп отырсың? Аға, ол бала кезімізде, төбелескенде, кейін боксқа қатысқанда жедім. Ол қамшымен сабау емес қой. Бәрекелді. Міне, өз сауалыңа өзің жауап беріп отырсың. Жұдырық, шапалақ, немесе таяқ жеу мен арқаңа қамшы тию, екеуінің жер мен көкте айырмасы бар. Себебі қамшы биліктің белгісі, ол тәрбиенің құралы. Түсінбедім, қандай биліктің? Еркектің әйелінің, ағаның інісінің алдындағы, әкенің ұлдарының алдындағы билігінің белгісі. Өмірінде бір рет арқасына қамшы тиіп көрмеген еркек, жетіскен күйеу, арқалы аға, ілтипатты іні болып жарытпайды. Қамшы еркектің бойында намысты, жігерлікті, шыдамдылықты оятатын бірден бір құрал. Ал әйелін жұдырықтап, шапалақпен, не басқа әдіспен қанша төппештесе де, еркек ол әйелге билігін жүргізе алмас анық. Ал арқасына қамшы деген әйелдің сайтаны бірден басылады. Сайтандары қайта қозғанша жіптіктей болып жүреді. Сонда сізді әкеңіз қамшымен сабайтын беді? Менің әкем ешқашан қолымен мені немесе әйелін ұрған емес. Ашуланса, төрде ілулі тұрған қамшысын алып келіп, тартып жіберетін. Қамшыны әкелемін дегенше қашып кетпейсіз бе? Қайда қашамын? Далаға. Ашуы басылған соң қайтып келмейсіз бе? Қашсаң, онда таяқты көбірек жейсің ғой. Саған қызық айтайын. Айтыңыз. Алғаш үйленген кезім. Бір күні әйелім айтқанымды істемей, қарсы келгенінде жағынан шапалақпен тартып жібердім. Қайдан келіп қалғанын білмеймін. Арқама әкемнің қамшысы сарт ете қалды да, сен әкеңнің көзінше қатын ұруға жарап қалдың ба? Деген әкемнің даусына қосылып, қамшысы жон арқамда тағы да осып өтті. Сонда әкенің көзінше әйел ұрған көргенсіздік екенін түсінгенмін. Ол кезде жасым 22-де, Алматыда оқитынмын. Ертесіне Алматыға баратын пойызға отырдым. Түнде мінгендіктен ертесіне түске қарай оянсам, төменде 3 орыс жігіті әңгімелесіп отыр екен. Әңгімелері бала тәрбиесі жайында. Мен төменге түскен соң біреуі, мына жігіттен сұрайық деді, сонда біреу. Сені әкең ұра ма деп сұрады. Жоқ, ұрмайды. Міне көрдің бе деді әлгі жігіт. Өйткені сен оның өзін сабап тастауы мүмкін. 22-дегі жігіттің әкемнен таяқ жедім деген ұят болар деп отырған мен, көйлегімді шешіп, арқамдағы қамшының тіліп кеткен іздерін көрсетіп, міне, күні кеше әкеме қарсы келіп, қалғаным үшін жеген таяғымның ізі дедім. Сонда сен әкең ұрғанда қарсыласпадың ба? Жоқ, бізде әкеге қарсы келуге болмайды. Керек болса қолынан ұстауға болмайды. Екіншісі, міне бұларда үлкенге қарсы келмейді. Біз балаларымызбен бірге отырып сыра, арақ ішіп, темекіні бірге шегеміз. Сосын ол бала бізді қалай сыйласын? Міне, қазақтардың данышпандығы деді. Сонда қыздарды да қамшымен ұратын беді? Қарағым, сен өзің қазақсың ба? Қай атаңнан көріп едің қыз баланың әкесінің ұрғанын? Қыз балаға әкесі қол көтерсе, ол үйден бақыт көшеді. Қызды анасы тәрбиелейді. Егер қызы әкесіне қарсы сөйлейтін болса, онда шешесі тексіз, көргенсіз болғаны.
Мына көрші орыс халқы ұл қыздарын ременмен ұрады ғой. Ременнің қазақшасы қалай аталады білесің бе? Белдік. Дұрыс, белдік. Бірақ оның қазақша атауы ышқырбау. Сол ышқырбаумен тәрбиеленген қыз бала болашақта қандай әйел болады деп ойлайсың? Иә, мынауыңыз қисынға келеді екен. Соңғы кезде ышқырына ие бола алмай жүрген қыздардың көбейіп бара жатқандығы да рас-ау. Редактор жігіт ақсақалдың әңгімесіне өзінің еріксіз еріп кеткенін сезді. Ал өз дәстүрінен жерінген халық құрдымға кетіп, ұлт ретінде жойылып кетуі анық. Қамшы үйді жын сайтаннан, түрлі жамандықтан қорғайды. Сондықтан да атам қазақтың үйінің төрінде қамшы ілулі тұратын болған. Сенің төріңде ілулі тұрған қамшы бар ма өзі? Үндемейсің. Төріңде әртүрлі суреттер ілулі тұрған болар. Редактордың көз алдына үйінің төрінде ілулі тұрған қымбат картиналарымен бірге әйелінің, балаларының өзіне қарсы сөйлеп жатқан кейіптері елестеп кетті. Мен мұны неге айтып отырмын, деді ақсақал сөзін сабақтап. Неше түрлі жынданып кеткендердің молдалар қамшымен бір тартқанда жыны бірден басылады. Неше түрлі асау жылқыларды қамшымен тартып жібергенде жуасып сала береді. Міне қамшының қасиеті. Ал сендер, жарайды, сөзімді қоретіп қайтейін. Редактор ойланып отырып қалды. Бала кезіндегі бір оқиға көз алдына келіп тұра қалды. Бұл ата-анасының 5 қыздың ортасындағы жалғыз ұлы болатын. Әрине, еркелік те жетерлік еді. Бір күні бір бұзықтығына ашуланған әкесі қамшысын алып, мұны ұрайын деп келіп қалғанда, анасы марқұм шырылдап келіп, Құдайдан тілеп алған жалғыз балаға қалай қолын көтеріледі, одан да үйреніп қалған мені ұр деп араға тұра қалады. Сол кезде әкесі, көк соққан ақмақ қатын, балаң еркек емес, ез болып өсетін болды-ау. Қап Құдай-ай деп қамшысын іргеге лақтырып жіберіп, шығып жүре бергенді. Содан қайтып әкесі бұған қамшы көтерген емес. Редактор басын көтергенде ақсақал шығып кеткен екен. Орнынан ұшып тұрып сыртқа ұмтылды. Жүгіріп шыға беріске жеткенде әлгі кісі сыртқа үлкен есікке жақындап қалған екен. Ағатай, тоқтаңызшы, датым бар деп айғай салады. Ақсақал ошарала бұрылып айт дейді. Ағажан, құлдығыңыз болайын, мені қамшымен бір тартыңызшы дейді. Неге? Сен не деп ұрамын? Фойеде тұрғандар мына екеуінің әңгімесін еріксіз таң қала тыңдады. Әкем ұралмай кетіп еді. Әкем үшін ұрыңызшы, деді жігіт. Қария қамшысын көтеріп, редактордың арқасынан тартып жіберді. Есік алдында тұрған күзетшілер көмекке ұмтыла берген еді, жігіт оларды қолымен жасақ тыйып тастады. Ақсақалға бұрылып, аға, сізге көп рахмет. Әңгімеңіз журналдың келесі санына міндетті түрде шығады. Әзірге сау болыңыз, деді де кабинетіне бет алды. Кабинетке кірген соң жүргізушісін шақырып, базардан жақсы қамшы әкелдеп жұмсады да, бүгіннен бастап төрімде қамшы ілулі тұратын болады, деді. Көздерінен от ұшқындап, сонан соң жұмыс столындағы әкесінің суретіне мақтанышпен мейірлене қарады. Мен енді саған лайық ұл боламын, әке. Өте керемет айтылған сөздер. Осы мақаланы оқи отырып, көзіме еріксіз жас келді. Назарларыңызға рахмет.